Топты құрушы және басқарушылар Кунцевич пен Қожағалиев кеніштен құжатсыз мұнай алдымен Ақтөбе мұнай өңдеу зауытына жеткізіліп отырған сол жерден Oil Blend маркалы мұнай қоспасы өнім ретінде Қырғызстанға жөнелтілген. Екі жыл бойы тергеу изоляторында отырған сотталушылар мен олардың адвокаттары бүгінге дейін шетелге шикі мұнай емес мұнайды өңдеуден қалған қоспа қалдықтар сатылды және заңды жолмен бизнес үшін сатылған растайтын құжаттар толық деп келді. Алайда тергеу жағдайдың мүлде басқаша болғанын растат. Бұл қылмыстан мемлекетті кірістер басқармасына 260 миллион теңге, ал Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясына 140 миллион теңге шығын келтірген. Қазақстаннан Қырғызстанға заңсыз тасымалданған мұнай құны 1 миллиард 400 миллион теңге. Сот приговорил Қожағалиева Алмаса Орынбасаровича признать виновным. Алмаз Қожағалиев 19 жылға бас бостандығынан айырылады. Жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өтейді. Сергей Кунцевич 17 жылға бас бостандығынан айырылады. Жазасын қатаң тәртіптегі колонияда өтейді. Азамат Көшкінбаев 4 жылға сотталады. Жазасын жалпы тәртіптегі колонияда өтесін. Эдуард Утениязов 4 жылға сотталады. Жазасын жалпы тәртіптегі колонияда өтейді. Сотталғандар Сергей Кунцевич, Беларусия азаматы, Интер-Ойл экспорт, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары, Ақтөбе мұнай өңдеу, жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, маркетинг және логистика департаментінің директоры Алмаз Қожағалиев, осы зауыттың бөлім басшысы Азамат Көшкінбаев пен бас инженер Эдуард Утениязов. Ал алматылық бизнесмен Садық Раев сот залынан босатылды. Ол келтірген шығынды өтеген. 5 адамнан құралған топ Қазақстаннан Қырғызстанға аса ірі көлемде заңсыз мұнай тасымалдаған, заңсыз кәсіпкерлікпен айналысқан, салық төлеуден жалтарған. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Үкіммен келіспеген тарап 15 тәулік ішінде апелляциялық шағым түсіре алады. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, тәулік.